Ұлттық олимпиада комитетінің президенті Геннадий Головкинде Париж олимпиадасының алғашқы медалін салған мергендеріміз Ислам Сәтбаев пен Александра Лені құттықтады. Құрметті Ислам және Александра, сіздер жарысын алғашқы күнак жүлдеге қол жеткізіп, барша олимпиадалық құрамаға жігер бердіңіздер. Қазақстан Атланта ойындарынан кейін алғаш рет нысана көздеуден олимпиада тұғырына көтеріліп отыр. Сіздерге олимпиада ойындарындағы жекелей сында сәттілік тілеймін.